Балалардың қауіпсіз мінез құлық ережелері. Басқа балалар мен олардың ата-аналары көп жиналатын жерде ойна. Бейтаныс адамдармен сөйлеспе және олардан ойыншықтарды, тәттілерді, ақшаны қабылдама. Кіреберіске кіргенде айналаға қарап, ешкім сенің сонымен ермейтініне көз жеткіз. Егер сенен кейін кіреберіске бейтаныс немесе күдікті адам кірсе, сыртқа шығып, оның кетуін күт. Егер күдікті адам сенің ізіңді жалғастыра берсе, адам көп болатын жерге бар да, көмек сұра. Сол жерде ата-анаңды немесе туыстарыңды күтіп ал. Егер сен көшеге жүгіре алмасаң, онымен сөйлеспе және мүмкіндігінше тез жоғары көтеріл. Ата-анаңа қоңырау шал немесе олармен сөйлесіп жатқандай жүре бер. Сенің кіреберісте тұрғанын және үйге көтеріліп бара жатқаның туралы айт та, олардан есікті ашуын сұра. Лифтіде бейтаныс адамға бетпе-бет және диспетчердің қоңырау түймесінің жанында тұр. Қауіпті жағдайда диспетчерлік қоңырау түймесін бас. Егер үйде ешкім жоқ екенін білсең, сені үйіне кіргізетін таныс көршілерге бар да және ата-анаңа қоңырау шалсын. Немқұрайлы болма, балаларымызды бірге қорғайық.